Көмектесіңдер, ұрлап кетті. Қасиетті тайқазан жоғалды. Ойбай, не деген үлкен робот! Қара күш қозғалды. Дабыл Яссауи кесенесінен түсіп жатыр. Кеттік. Ол үңгірге бармас бұрын әуелі Қарнаққа бару керек. Біз нағыз ежелгі мекенге кіріп келе жатқан сияқтымыз. Оларда тек бір үміт бар. Әуелі Тас батыр атамен ақылдасып алайық. Түркістан сақшылары. Ақпандер, жүрек қалай? Жүрекке не болушы еді? Қалпында. Иә, амансыздар ма, ағалар? Түркістан телеарнасы ұсынады. Мен үйге су ішуге кіріп кетсем, мынау есегімді мініп кетіпті. Жаяулар, абайла, қашыңдар! Алғаш рет толықтай жасанды интеллект арқылы жасалған анимациялық фильм. Ажалдарыңа асығып келдіңдер ме? Ендеше қарсы алыңдар. Жуырда. Бастыққа не деп айтамын енді? Ойлаш, Ақпан досым. Мен қазір барлық жылдамдығымды қосам да, осы бір әнді қойып, Түркістанға қасиетті тайқазанды алып келе жатырмын. Ойлаш.